بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. فرض نمازنا كاين نيل شكريك إمن السنة إمن بدعة وجه الشيخ شو أخشى لنفط سيزنو كرالي жоқ болса тәспит тартады еле, егер де сүннәті бар болса пешін шам құптан сияқты, анда намазын оқып тұрып сүннет намазын кейін тәспит тартады еле дейді. Башқа бір хадисте айтылған, сахих хадисте пайғамбарымыз алейхиссалам айтқан парыздардан кейінгі дуа қабыл болады деген. Фард намазынан кейін кімдеген сүннет намаздарды оқыса, сүннет намаз болса, зікір тартып алса мәкрүх деді. Емнеге дегенде пайғамбарымыз хадисінде амал қылбай атқан болады деп айтты. Пайғамбарымыз не дейді? Пайғамбарымыз Муслимде келеді, Сахих Муслимде сахих хадис келеді. Фард намазынан кейін зікірлер тартылады деп. Фард намазынан кейін зікірлер де айтылады. Бұға кім амал қылбай атады? Фард намазынан ашық айтылады, парыз намазынан кейінгі зікірлер деп. Кейбір ғалымдар айтқан, бұл шарт екен. Намаздан кейін сөз уажип тартыш керек екен деп айтқан келді. Айша әжеден келген хадис бар. Айша әжесі емне дейді ал жерде? Біздің дәлел деп Роддул Мухтарда Ибн Абин Ханафи мазхабын дәлел деп алып келген. Айша әжесі Сахих Муслимде бар. Айша әжесі ал жерде не деп алады? Пайғамбарымыз фард намазынан кейін дуа айта тұрған деңгейде ғана отырған дейді. Бұл жерде емне айтылады? Емне түсіндірді? Айтатқан нәрсеге дәлел болды ғой, пайғамбарымыз фард намазынан кейін отырған дуа қыла тұрған деңгейде болады. Алдындар айтады, қыбланы қарап отырғаны ошонша болған, андан кейін оң жаққа бұрылған деген мағынада айтылады дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам Муавия ибн Абу Суфиан радиаллаху анхудан келген хадисте, алда Муслимде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллам бізді фарз намазынан кейін, оқып өткеннен кейін екінші намазды біз сүйлесіп отырмайынша, же мектептен шықмайынша кейінгі намазды оқуға тыйым салған дейді пайғамбарымыз, оқытқан емес деп. Сахих хадис болды. Бұға емне дейді? Кім сүннетке амал қылбай жатады? Алып келген дәлелі ешқандай бұған тексеріс жоқ, бір басқа ле мәнінде айтылады. Мен ұшуға теш суар қылғанда дағы бұл жақта парыз намаздан кейін асқарлы айтылады. Же парыз намаздан кейін сүннеттен артынан оқу ағыла. Қашан сүйлесіп отырмайынша, же мешіттен шықмайынша деп. Егер айшынез анты айтып тұр ғой. Егер ұшында сүннет, ұшында айшынез айтқан сөзі бар болған тағдырда дағы айшынез мешіттегі пайғамбарымыздың намазын сахабалары біледі ме, Айшаны өзі жақсы біледі ме? Егер осындай болған тағдырда қалу үйінде оқылған намаз қатары қарамақпыз. Пайғамбарымыз айтады, үйде мешітте оқылған сүнна намаздан үйде оқылған сүнна намаз артық деп. Ошон үшін пайғамбарымыз дайым үйінде оқыған сүнна намазды. Мешітке адамдар фарз намазды үшін ғана шоғылады деп. Бүгінгі күнде не болады Қырғызстанда? Кім сүннетке амал қылады, кім амал қылбайды? Кейбір учурларда уақытың жоқ болса мешітте оқылғандағы уақыт беріледі, мүмкіншілік беріледі, мұбах сүнна намазды оқығаны. Еми дуа жөнінде айтып кетті. Дуа деді, дуада фард намазынан кейін қылған намаздар дуалар қабыл болады деді. Бұның толық хадис имам Тирмизиде келеді, Абу Умама радиаллаху анхудан келген хадисте айтылады. Пайғамбар түннің үшінші бөлігінде жана ар бир фард намазынан кылган намазынан кийин кылган дуалар кабыл болот деп айткан дейт. Муну адашпасам Рави ибн Сирин болуш керек. Ошонун 6 шакирти бирде риваят кылып келип, бирөөсү 3-түнүн 3-чү бөлүгүндө деп гана айтышкан. Акыркысы келип фард намазынан кийин дегенде бир гана Рави кошуп койгон шакирти. Аны Фатхул Барда ибн Хажар Аскалани дайиф экенин, ушул кошумча дайиф экенин
тасықтаған. Бұл дайф қайсы екен. Әмі пайғамбарыз қайсыр, пайғамбарыз фар намаздан кейін әлі әміне қылған десе, Аллахым әнті сәлам әмке сәлам тәбәректе езәл жәлі әлі көрам. Аллахым айнын әлі зекірі көші көрге бақсын әйе байдады. Үшінді қадістер сақи келген. Аңдан кейін 33 жолдан Субханаллах, Алхамдулиллах, Аллаху Акбар деп, осы жолдан айтылған деп, бұлар сахих келген. Мына шуларды қылған пайғамбарымыз. Фарз намазынан кейін де. Бүгін фарз намазынан кейін пайғамбарымыз сүннәтті үйінде оқыған болса жалан. Фарз намазынан кейін мешітте өмне оқылыш керек екен. Мына фарз намазынан кейін ушул дуалар, андан кейін 33 жол эмелерді айтылып кетесін. Үйде барып сүннәт намазын оқисын. Бүгін ким сүннәт бойынша ким амал қылып отырдыр? Бұл бида. Бұл қылған нәрселері бида. Барын бұл жақта бүтір қойып кеткені, егер бидада болмаған тағдырдағы пайғамбарымыздың сүннетін тал келбейді. Сүннет намаз қылбаған. Өз айтқандай мәкрүһ. Кім мәкрүһ қылады, кім сүннетке амал қылады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.